Ерғанат Бөкейдің телефонда не бар? Жұбайым ұстамайды менің телефонымды. Мен де сұрағандар бар ма сол кезде? Әрине. Ең бірінші мақсат қазақша контент емес, ана тіліміздегі контент. Техноблог сен бастағанда мен қатты қуанғам. Көреді деп ойламаппын негізі. Диктофонға кірсең қазір, мен есіме түсті. Менің ең алғашқы интервьюім Дудьпен болған. Мен Дудьтан интервью алғам. Дудьтан интервью алғансыз? Иә. Мінекей, 1 апрельде 2017 жылы. Мен сохранить ететін кейбір видеолар ол Мұрат Әбділләнікі. Қазір қызықсыз болып қалды ғой TikTok. Барлықтарыңызға қайырлы күн достар. Бүгін бізде ерекше қонақ YouTube блогер Ерғанат Бөкей. Қалыңыз қалай? Жақсы. Достар, бүгін енді керемет шығарылым болады, сондықтан да барлықтарыңыз видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар және комментарийға келесіде тағы кім болсын, кім қонақ болып келсін, оны да жазып кетіңіздер. Мен де сұрағандар бар ма сол кезде? Әрине, біз енді YouTube блогер кім шақырайық деген кезде Ерғанат Бөкей аңсағанды сұрады. Біз енді әзірге енді YouTube'дағы меммін деген топ стримерлер, геймерлер, сол гейм саласы, соларды түсірдік, біттік. Сізді ең алғашқы біздің енді қонағымыз боласыз. Я не жағынан қалай десе болады, блогер, YouTube контент жасау жағынан, иә. Вот, енді бұйыртса достар, бұдан да алдағы уақытта бұдан да қызық болады. Енді сізге үлкен рахмет. Бірінші кезекте себебі біз ойланып жауап бермей, ответ қайтармайды, жоқ, сразу жауап берді и сразу келді. Сізге үлкен рахмет. Оқашы. Енді достар, әдеттегідей Ерғанат Бөкейдің телефонда не бар? Соны сізбен бірге білетін боламыз. Не бар екен ішінде? Сен екінші адам шығасың, даже менің өзімнің жұбайым ұстамайды менің телефонымды. Негізі. Онда эксклюзив, онда сіздер үшінші адам болайын деп тұрсыздар. Дәл ұстайтын болды, басқа адам, артық адам ұстамайды. Қазір телефонда не бар, соны бәрін білетін боламыз. Сонымен, бізде ең бірінші енді Ерғанат мырза YouTube блогер болғаннан кейін, біз қазір YouTube'да қандай видео көреді деген соны көрейік. Қазір YouTube'ға кірейік, историясын көрейік. Историяны да көрсетеді ғой. Мен шын айтқанда көп функцияларын білмеймін, көп нәрсені. Мысалы, мен YouTube блогер деп сен таныстырдың. Мен өзімнің позициямда ондай емес. Блогер, контент жасап жүрген адам. Енді көп нәрселерін, мысалы, сен қазір әдемілеп көрсетесің ғой. Мысалы, енді техноблог болғаннан кейін бір барлық видеоларыңды көрмесем де, TikTok-тан да шығады қызықты видеоларың. Қазіргі таңда контент жасап жатқан адамда білмеу, көбісі бүйтіп сырттан қарап, мынаны танымаймын дейді ғой. Бәрі біреуді бір жерден көрдік. Бәріміз бір қазаннан тамақ жеп отырмыз. Барлығымыз бір контентте қуырылып жатырмыз бір қазанда. Сол себепті көремін, білем, бірақ сен кейбір нәрселерді әдемі көрсетесің, мен ойлаймын да, шынымен де сондай функция бар ма мына телефонда деген секілді ойланып қалдым. Біздіңке бастапқы этап болып отыр, алдағы уақытта бұдан да керемет жасап отырсамыз. Енді бірақ енді біз сіздің контентіңізді қарап жасап отырған, жақсы неше түрлі контент жасап отырсыз отыр. Енді қазақша контент дамысын деген мақсат. Ең бірінші мақсат қазақша контент емес, ана тіліміздегі контент. Өйткені қазақша контент қой. Бірақ бізге шүкір, қазір қазақ тілде контент жасайтындардың блогерларға да, көптеген адамдарға көзқарасы өзгерді. Мен мысалға кез келген, мен техноблог сен бастағанда мен қатты қуанғам. Мысалы, Wylsacom көреміз ғой бәріміз. Мен көреді деп ойламаппын негізі. Біз кез келген біз жанрда болуымыз керек. Қазақша контент кез келген жанрда болу керек. Саяхат жайлы ма? Темірлан бар ма? Темірлан бар. Техноблог сен барсың. Кез келген автоблогта қазір мысалға Ерғазы бар. Спорт блог жүргізетіндер бар. Бәріміз сол нишаны жаулауымыз керек қой. Қазақша контент бітеуіміз керек тесіктерді. Өйткені одан кейін сұрасаң, мысалы сұрайсың, сен ертеңгісінде балаң болған айтасың, қазақша көр десе айтады, қазақша контент ден дұрыс жоқ қой дегенде, сол кезде ұяласың да. Сол тесіктердің бәрін біз өзіміз бітеуіміз керек. Кәдімгідей мотивация болды деңіз. Алдағы уақытта бұдан да керемет жасаймыз. Маған мынаны не үшін біз алдын негізі тастап кеткенбіз бір уақытта, бізге реклама шықпай кеткеннен кейін. Жоқ, вообще біз бастадық 3-4 ай. Одан кейін вообще мотивация ештеңе болмай кетті. Бірақ одан кейін каннабисик замандастың подкастында көріп отырамын үнемі үзбей. Сол кезде бағана осы әңгіме қозғалтты, қазақша контент. Ол кісілер айтады да, просто қазақ тілі үшін, просто қазақша контент үшін жұмыс жасау керек деп, 91 келген кезде сосын. Енді сол біздің миссиямыз әзірге сол болу керек. Түсінем, реклама жоқ екенін түсінем, азға келеді, просмотр саны аз деп бізге сөгеді, одан кейін платежеспособный емес аудиторияң деп айтады. Жасай беруіміз керек. Мысалға бізге түспесе де ертеңгісі бізден кейін ұрпаққа сол ақша түседі. Содан кейін, бірақ қазір шүкір
осы 4-5 айдан бері уже нарық үйренді. Уже тоқтаған жоқ. Тфәй, енді солай. Сол үшін каналға тіркелеміз, видеоға лайк басамыз, комментарий жазамыз. Сонымен бастайық достар. Кеттік. Ерқанат Бөкей ютубта қандай видеолар көреді екен? Бірінші неде қазақ-қырғыз бір туған, как будтаның бірінші сериясын көріп бастапсыз? Или бұл рекомендацияға шыққаннан жаңағы сонда кино тұрады ғой. Одан кейін мына кісі Нобель Арустамян деген блог түсіреді. Не туралы? Инсайдер, футбол туралы түсіреді. Футбол туралы инсайдер. Мықты көріп, қазір соны саған келген, соны көріп келгем. Машинадан қосып келіп, Аздоевпен жазған екен. Бұйыртса жақында Лига чемпион бастады. Финал. Кім ұтса дейсіз? Маған бәрібір. Бағым сыйлар. Сіз енді Челси ме? Мен Челсидің фанатымын. Бірақ қазір Интер ұтып кетсе сенсация болады. Сити ұтса футболдағы заңдылық болады. Мен Сити ұтсын деп тілеймін. Жоқ, ұтса футболдың заңдылығы. Егер Сити ұтылып қалса, футболда әділеттік жоқ деген секілді болып қалады да, өйткені Пеп бәрін жасады. Футболды өзгертіп жіберді. Қандай футбол қазір? Өткендеген Реалмен ойыны енді көз тояды. Басқа деңгей. Одан кейін мына жерде Нарик бидің подкасты. Нарик биді көрем. Нарик бимен 40 сұрақ жазу деген ой болған. Мен оған жазған кезде маған жазып жіберіпті. Жазайық. Ешқандай бір қиындық жоқ, бірақ мен ертең Амстердамға ұшып бара жатырмын деп. Келгеннен кейін Алла бұйырса жазармыз. Одан кейін пацанский историяны обратная сторона улицы дейді. Пацанский история жаңа сериал Черный двор деген шықты. Ол жақта менің мектеп кезінде, мектепте оқып жүргенде кішкене КВН команда дайындайтын. Командаға сценарий жазып, сол кезде Манас, комната 209-дағы. Одан кейін қазіргі Асқар, енді қазір осы жақта жүрген Ақжол Примбетов деген бала, сол сериалда Гарик деген главный рөлді ойнайды. Соны ереке көріңізші, сіздің маған енді көргеніңіз маңызды деді. Мен ол айтпаса да көретін ем. Өйткені бұл сериал 2 күнде қанша миллиондан? 1,5 миллион просмотр. 2,4 миллион. 2,4 миллион просмотр. 2-ақ күнде. Қазақстан мен Қырғызстан бірлесіп, Сәлем Social Mediaмен түсірген. Қырғыздармен біріп түсірген осындай? Жақсы. Дәл қазір біз енді Ерқанат Бөкейдің ютубта қандай видео көретінін көрдік. Енді сіз үшін, енді сіз көбінде басқалар ғой сол сұрақты, сіз үшін топ 3 ютубер. Қазақстандағы ма? Өзіңіз қалай, әлемдік болса да, Қазақстандық айтсаңыз да болады. Бұлай жасақ, бірінші орында Дудь шығар. Мен диктофонға кірсең қазір, мен есіме түсті. Менің ең алғашқы интервьюім Дудьпен болған. Мен Дудьтан интервью алғам. Дудьтан интервью алғас? Иә, кіріп көрсең болады. Диктофонға кір. Бірақ видео бар ма? Нешінші жыл деп тұр? 2017 жылы апрельде, иә? Апрельде. Кіріп көр. Тыңдасаң да болады. Запись экрана звук жаза ма? Которыми хочется поговорить с человеком. Ну, интересно, да. Либо это зашквары, либо это какие-то, например, там, вещи... Мен Дудь ол кезде ешкім емес. Мен футбол, жалпы спорт фанаты ретінде Қазақстанға белгілі бір букмекер контора шақырған. Сол кезде мен Дудьқа жазғам. Даже менде директке кірсең, Дудьпен переписка бар. Инстаграмда ба? Иә, кір. Қазір көреміз. Юрий Дудь. Кірсең, переписка бар. Ол менің бүткіл видеомды көреді, даже кейбір менің видеоларымды салған. Мәсаған. Көреді, еще жауап қайтарған. Мінекей, 1 апрельде 2017 жылы. Соған жазды, келді. Одан кейін мен бардым, екеуміз сөйлестік, интервью болды. Ол кезде Дудь сол қазіргідей бір үлкен танымал емес. Мен қателеспесем, осы видеоны Евгений Кузнецов деген Вашингтон Capitals ойнайтын ойыншының видеосын жібергем Дудьқа. Дудь көрді да өзіне кәдімгі пост қылып салды мына видеоны. Сосын осы журналистқа мен жібергем. Менің арқамда Дудь көрді деп. Бұл айтты, бұл да әлемдегі ең орыс тілді хоккей желі жазатын мықты журналист. Рахмет саған деді, маған НХЛ-дің кепкісін салып жіберген Москвадан. Сондай, мен жалпы қазір просто есіме түсіп келгеннен айтып отырмын саған. Керемет. Сөйтіп сондай бір қызық эксклюзив. Эксклюзив. Алар жоқ. Керемет. Мынау енді достар, енді шынымен бір керемет
2017-де ол кезде әлі сіздің блогыңыз басталған жоқ? Ештеңе басталған жоқ ол кезде Қазақстанда бәріміз Ефрем көріп жүрген кезіміз ғой. Мынау енді шынымен эксклюзив болды достар. Енді әрі қарай көтетін болсақ, енді TikTok, біз енді келесі TikTok, енді TikTok'та Ерғанат Бөкей қандай видеоларға лайк басады екен? Мен комментарийларға басам көбіне. Менде контенттен гөрі біреудің комментарийсы қатты қызық маған. Негізі көп жерде шынымен біз видео көрсек сразу комментарийсін көресің. Кейбір видеолар бар, маған қатты ұнайды, кәдімгі комментарийсін оқимын да күлкіден өліп отырамын. Шынымен қазір видео көресің, қызық видео, сразу комментарийін ашасың. Менде ғана сондай ма десем? Жоқ, менде де сондай. Көпшілік адам сондай екен. Шынымен неше түрлі креативный адамдар жоқ. Менде енді көрсең болады. Қазір бар шығар, соңғы избранныйда көп сохранить етпеймін. Мен сохранить ететін кейбір видеолар ол Мұрат Әбділданікі. Мәке, сіз қатты кетіп барасыз, Мәке. Андай избранный. Избранныйда сол Мұрат Әбділда. Мынау не қандай? Кейбір нәрсе байқалмай сохранить етіп қалады ғой. Қандай демейсің бе? Осылар біле берші, сайбал. Мұрат Әбділда маған қатты ұнайды. Мына видео. Көркемнен бе? Осындай маған халықтың әзілі ұнайды. Түрін қарасың. Жігіттің түрін қара. Баян есік. Мына видео. Мен ойламаппын, просто будильник не қоймаған шығар деп. Жоқ, біреуге хабарласып жатыр, біреу баянмен шығып келе жатыр да, комментарийда жазып қойған біреу саксофон ойнайтын досы звондап жатқан жерде. Ой, блин. Өлтіреді. Айтырмын, халықтан ешкім артық ештеңе ойлап таба алмайды. Ең креативный адамдар. Халық қой, оқырмандар. Ақшаны әскердің ішіне сала алмай ма? Сондайлар ғой кәдімгі. Кейбір көресің, кейбір видеоларды кәдімгі шегін қатады. Одан кейін нәрді кроссовкілер. Мен жалпы ештеңеге лайк баспаймын. Мысалы бір спорттың нәрсесі болмаса, мен TikTok'та тек қана не үшін именно есте қалу үшін, ертеңгісіне тауып алу үшін ғана шығар. Мынау не дейді? Басқа иә. Тек қана спорт, одан кейін бағанағы сақталған Мұрат Әбділданың видеолар десе. Мұрат Әбділда. Қазір мынандай TikTok-нан кетіп отыр комментаріміз. Мұрат Әбділда менің видео көп шығып, комментарын ашып оқысаң, бір жылға қалатындай өмір бойы Мұрат Әбділданың 45-ші қара сөздері дегенше ондай. Шынымен өте үлкен. Қазір қызықсыз болып қалды ғой TikTok. Кішкене, мысалы Мұрат Әбділда қаншама жылға TikTok контент жасап кетті да бізге. Енді біткен шығар қазір. Соңғы сезондарын көріп жатырмыз қазір. Сондай отыр. Бұйыртса осы неде шығады деп отыр ғой. Одан кейін ол түсірмейді. Запреттеді ғой. Басында бәріміз енді не қылдық, критиковать етті ол кісі. Конечно, әрине, мысалы менде фотолары да бар ол кісімен. Ол кісімен дастархандас болған мен. Ол кісі одан кейін уақыт өте келе ол кісінің ана сөздерінде бір шынайылық бар екенін түсіндік. Таза қазақтың зары ғой. Таза қазақтың зары. Мен қазір енді миыма жеткенде ол бірден дың етеді. Ол мысалға кез келген ауылда ондай бір адам бар. Қарасаң бір енді кішкене 99 бір шәрі жетпейді деп айтады. Бірақ айтып жүрген сөздерін қарасаң, шын мәнінде халықтың барлық мұңын зарын айтып жатыр да. Шынымен. Қазір таңда былай қарап тұрсаң, шынымен таза қазақтың образы десек болады. Образ сондай. Собирательный образ дейді ғой. Сонымен ары қарай біз қазір TikTok'та Ерғанат Бөкейдің қандай видео лайк басады, қандай видеоны көретінін көрдік. Әрі қарай Instagram'да қандай видеоларды рекомендация шығады екен Ерғанат Бөкейге. Қазір мен Instagram'a кірдік. Бұл жерде де спорт, баскетбол, хоккей, волейбол. Жалпы кез келген спортты көремін. Спортқа қатты қызық емес қой. Кез келген. Енді хоккейді қатты көрмеймін мен мойындайын. Мен көремін, былай көре алсам, мені бейсбол көремін. Волейбол травмаға, негізі мен осы Алматыда бір жарыста орын алды да, одан кейін мен травма алып қалдым. Волейбол ойнағансың ба? Волейбол ойнағанмын. Травма алып қалдым, содан кейін солаңқаймын ғой. Травма алып қалдым. Одан кейін ойнамай кеттім мен. Сіз нерді барлық көре береді екенсіз.
анандай шыны біреу адам шығатын болса, тек қана қыз емес, адам шықса бірден алып тастап отырамын. Интересный басып тастаймын. Интересный деген жақсы функция бар. Қаласына басып тастайсың болды. Волейболға, спорт, жалпы спорт шықса, мынау кім мысалға Михайлис, мен жаңа ғана көрдім да мынаны. Металлург қалушы отыр. Әлем чемпионаты. Енді мен хоккей едіп не алмаймын енді. Бірақ енді кейде естіп қаласың, енді хоккейде осындай болып отырмын. Енді бізден жаңалықта тек қана зарплатасы туралы, айлығы туралы әңгіме болады. Сол болды ғой енді. Легионерлердің зарплатасын айтты. Баскетбол. Кімге жанкүйерсіз? Қазір NBA-дің финалы. Бүгін ғана 2 финалист белгілі болды ғой. Денвер Наггетс пен кім ойнайды? Майами Хит. Майами. Көреміз. Негіз бұрында кімнің ойындары ұнайтын еді? Бұрынғы Бостон ұнайтын еді маған. Бұрынғы Кевин Гарнет, солардың ойындары қызық болады. Пол Пирс дейтін. Баскетболды мен тек қана сол бағанағы Майкл Джорданның бағанағы 96-шы жылы. Last Dance деген бағанағы документальный сериалысын көргеннен кейін бар қызық басталды. Чикаго Буллс 94 пен 98-дің арасы болады. Я всегда мечтал провести Чикаго Буллс от самого низа до самой вершины. Мықты кездер. Мықты кез. Енді кәдімгідей история жасаған кісілер енді. Ол кісілер мысалы Олимпиадаға барса бөлек неде жатады деген, иә? Олар сен ойлаш, мысалға соңғы Олимпиадада, Токиода болған Олимпиадада, немен пандемиямен 2 жылға шегерілді ғой. Сол кезде барлығы олимпийский деревня деген болды ғой. Олар бөлек шығарып тастайды, бөлек асханаға кіреді. Адамдардың шатыр кетіп қалады ғой, ананы көрсең сен ойлаш, жаңағындай кім Стив Керри келе жатыр, Леброн Джеймс келе жатыр, Дэвис келе жатыр, бәрін көріп жатсың да сен, басың кетеді. Мен соңғы рет Риода ма сондайда көргем, телевизордан әрине. Сол кезде қарап отырасың да, жұлдыз ғой, аналардың өздеріне бөлек олимпиада керек. Ешкімден не қарсылас көрмейтін сияқты. Бірақ сонда да Испаниямен кәдімгідей қарсылас той испанецтер. Енді сіз үшін бір сұрақ қойын, топ 3 спортсмен. Әлемдегі ма? Әлемдегі. Мен былай жасасақ болады, мысалға мен тек қана спортсмен деп айтпаймын. Ол спортсмен және де саясатқа, өзінің елінің бір үлкен нәрсеге, азаматтық позициясы өзінің сондай. Мысалы Мұхаммед Али. Ол спортсмен және де қара нәсілдер үшін көп жасаған, дін үшін көп жасаған, ислам дін үшін, яғни оны спортсмен деп қана сыйламаған. Адам ретінде жақсы көреді. Адам ретінде. Мен қазір сондай адамдар айтамын, осылай мен саған одан спортсмендерді айтып беремін. Одан кейін Дидье Дрогба. Соғыс тоқтатқан. Кот д'Ивуарда соғыс тоқтатқан. Ондай спортсмендер өте аз. Одан кейін мысалға Зиданды да айтуға болады. Басқа да спорттардан айтуға болады. Зидан қайсына? Финалда ма? Иә. Финалда үйтіп футболдан ешкім кетпеген. Сен ойла, сен әлем чемпионатының финалындасың. Сен команданың жалғыз лидерсің. Барлық команда саған қарап отыр. Сен гол соғасында, баспен ұрасында, яна кадр бар ғой. Тура чемпионат мира кубоктың жаңа өтіп бара жатқан. Басын салбыратып өтіп бара. Көбісі айтады ғой, спорт вне политики деп, ондай болу мүмкін емес. Ол сен екеуін ажырата алмайсың. Спортта, саясатта әрдайым бірге жүреді. Мысалы, сен спортта не үшін шығасың? Сен жеке өзіңнің нең бар, өзің амбицияң бар, бірақ сен бір елдің туын алып шығасың ғой. Ол саясатқа қалай болса да ілінеді. Мен бір мемлекеттің мүшесі болған. Иә, сен қоғамға араласуың керексің. Спортсменсің ба, араласу керексің. Мысалға, ертең бізде Санжар Ташкенбайлар, бізде жаңа Сабырхан Махмұттар алтын алып келді ғой. Соны біздің енді ол, білмеймін енді менің жеке ойым, Санжар Ташкенбай жас қой әлі, 19-дағы бала. Жас бала, оған сол видеоны түсіріп, мына жеңісімді мынандай бір руға, мынандай жүзге арнадым деп айтшы дейді, ол айта салады. Жас қой ол, айта салады. Сөйтеді біздің қазақтар басқа рулар ренжіп қалады. Қалай ол барлық Қазақстанға арнаған жоқсың ба деп, ол бала жас қой, ол қыз ба, жарайды, айтып бере салайын, көңілін ренжітпей. Дүге де болмайды. Спортта ол әрине әрдайым саясатпен бірге жүреді. Сен барлық елдің намысын қорғап бара жатқаннан кейін. Елдің намысын. Иә. Ондай аренада бөлінбеу керек. Мысалға біз барды ма, Қазақстанның атынан келдік. Қазаққа келіп өзіміз іштей бөліп аламыз да. Іштей бөліп аламыз. Бұл оңтүстіктің жеңісі жоқ, мысалға анау болмайды. Мысалға кімдер ұтатын болса, Қарағанды жоқ, Абайская школа боксы деп шығамыз. Шымкенттіктер ұтатын болса, ой, Шымкент жоқ, мынау деген батыстың жігіттері деп. Олай. Алтын ортақ. Ел ортақ. Сол үшін
енді жаңағындай әңгімеден ғой, спортсменнен деген шығады. Месси әлде Роналду? Зидан. Зидан. Қазірге Месси деуге болады. Месси бір бас жоғары, дәл қазіргі сәтте. Енді Роналду ғой, бірақ әлсіз чемпионатта ойнап жатыр. Месси әлсіз десе де, енді топ 5-ке кіретін Франциядағы. Дәл қазіргі сәтте. Әлем чемпионы Месси. Ютубтан қандай музыка тыңдайсыз жалпы? Қазіргі таңда қандай әндер, қандай? Мен көбіне ретро тыңдаймын. Мысалы, бұрынғы рок тыңдаймын, мысалы, Scorpions деген секілді. Таркан дейді. Таркан, Мұстафа Сандал. Сондай. Сол әншілерді ретро тыңдайсыз. Ретро болғанда енді сол маған сол кезде қазірде тыңдаймын. Қазірінде бәрін білемін, кім не істеп жатқан. Бірақ рульде кетіп бара жатқанда сондай әндер ұнайды маған. Көп тыңдайтын. Уитни Хьюстон, вот соларды мысалы Раймның өлеңдері де ұнайды маған рульде. Раймның өлеңдері енді қазір Раймның өлеңдері бар шығар. Қазақшадан сол тыңдасам Райм тыңдаймын. Бір-екі көбіне сол Уитни Хьюстон, ретро екен. Scorpions, Chain of Wind деген секілді сондай. Енді Ерғанат Бөкейдің қандай музыка тыңдайтындарын көрдік. Бірақ мен джаз тыңдаймын. Жаздан мынақта менде бар. Жаздан Рэй Чарльздың қызық, сосын былай легкий попсовый жаздар, Стив Вандердің сондай жаздар бар. Қызық бар ғой. Жаз ол 80 сондайыншы жылдарда бір хит болған ғой, культура ғой, мәдениет. Содан кейін уже қазір мысалы жаз жасса да ол жаз деген ана не секілді ғой, бір шарап жасағанда қойып қояды, одан кейін барып уақыт өте келе ашатын нәрсе ғой. Мысалы қазір жаз жазсаң сен қызық емессің сен. Иә. Ертеңгісінде айтуы мүмкін, мысалға қазір Аро деген бізде әнші бар ғой. Мысалы ол қазіргі заманның бір өзінше бір Виктор Цой ғой. Ол мүмкін уақыт өте келе ертеңгісінде хит болады. Ол қазір хит болмауы мүмкін. Бірақ қазір былай узкий профиль бір оқшауланған адамдар тыңдауы мүмкін, жеке дара. Бірақ общий мейнстрим болып кетпейді, попса болып кетпейді ол. Уақыт өте келе. Сөзін тыңдап қарасаң. Молданазар, мысалға кім бар? Сәйгүлікті айтатын. Ағамның атын ұмытып тұрған, қазір айтып беремін саған. Табылды Досымов деген қазақтың Высоцкийі бар. Атыраудікі, Индер деген қаладан. Батыстың аудиториясы болса біледі. Табылды Досымов. Мен есімек кісінің. Ол кісінің де ұйықтап кетсем түсімде сәйгілік көремін. Вот сол кісі. Сол кісі. Білемде шабам. Сол кісінің орындауындағы, негізі ол кісінің текст емес деп білген, бірақ орындау сол кісінікі. КВН-де көп естіп ой, Сағыздың балалары соны кәдімгідей хат, бірақ оны ол кісі 86 жылына көтеріліс болғанда бірден бір активист болған кісі. Кәдімгі ол кісінің жайлы енді көптеген, ол кісінің қазір ұлы бар, 2 қызы бар. Бір ұлы Ақболаттың жұбайы, екіншісі Қабдылдың жұбайы. Сондай Табылды Досымов кісі. Мен Ақболаттан өзім 40 сұрақ алып жатқан кезде, сол кісі Табылды Досымовтың қызы дегенде мен аузым жағым түсіп қала жаздаған, шын ба деп. Мен сол кісінің көп сөздерін, текстері өте терең. Бұл өмір берілген бізге прокатқа деген секілді. Ұйықтап кетсем оянбай қалам деп бір өлең жазған, бірақ өмірде де сөйтіп өмірден өткен кісі ғой. Ұйықтап кетіп оянбай қалған кісі. Сондай Табылды Досымов деген. Тыңдап көр. Өте. Бірақ бана Сәйгүлікті болады. Сәйгүлікті бәрі біледі. Так, одан кейін мына жерде тағы Глова тамаққа. Кіріп көрсем болады ма? Көрші қанша рет заказ беріпті бұл өмірде. 03-15-48 қазы бересіз ғой. Датасын көрмейді ме? Ондай нәрсе қолданбайды екен. Бұның өзінде отырамын да, жаңағындай бір съемка кезде балаларға барғанда, жаңағындай көңіл күй ғой. Жігіттер давай бір заказ берейік деп, мен енді заказ бердім, істейсің деп, мен тамақ заказ беріп жемеппін. Емеймін де негізі. Одан кейін медиатопия дейді. Медитация ғой? Карантин кезінде күн мен түніміз ауысып кетті ғой. Одан кейін ұйықтау жағы өте қиын болып кетті. Сол кезде негізі медитацияны практиковать еткім келді, осы Индияда болғанда да практиковать етсем деп ойладым да. Қалай? Жоқ, ете алған жоқпын. Таңертең тұрып сағат 8-де бару керек болды да. Менің кеместеріңіз Негізі қызық. Болды. Негізі медитация деген
мұсылмандардың намазы ғой, медитация таза. Ол сөйтіп соған келді да, одан кейін жатасың кішкене болса да, соны тыңдап жүріп ұйықтап жүрдім, одан кейін карантиннің ортасына келгенде түсіндік қой, өзіңмен айналысу керек екен деп. Басында тек қана жатып сериал көрдік қой. Одан кейін жерде Netflix, иә. Қандай сериалдар көресің Netflixте, қандай фильмдер көресің? Мен соңғы есімде емес, не көрген сериалдардан да Netflix'тің... Или өз Netflix емес, просто өзің үшін топ 3 сериал. Есіме келгендерін айтайыншы. Бірінші Чернобыль. Чернобыль, HBO-нікі. Керемет. Енді адами факторды кәне. Маған қатты ұнаған, әсер қалдырған сериал болған. Одан кейін жаңа вот Let's Dance айтсақ болады, спорт қызығатындар үшін. Формула 1-дікі шықты, соны көрейін деп отырмын. Иә, соны көрсеңіз болады. 5 сезон шықты, өте керемет. Қазір кім боссын кейін номер 1 болып келді ғой, алдыңғы жылға дейін. Макс Хэмилтон алмай тұр оған дейін. Льюис Хэмилтон. Макс Верстаппен екеуінің орнын ауыстырып тастады. Макс Верстаппен. Соған дейін сол болып келді. Қазір Макс Верстаппен эрасы басталды. Макс деген Нидерландтан шыққан жас бала, Red Bull'дың гонщигі. Қазір қызық болып отыр. Документ өте жақсы. Керемет. Кеңес береміз. Одан кейін неніңкі де шықты, оны да көрмедім, соны қол босамады. Мурат Мусаев деген Краснодардың тренері болған. Краснодардың ең алғашқы, жалпы мысалы Совет одағының тренерлары разделка кіргізбейсің ғой, бізде кішкене закрытымыз ғой. Олар кіргізіп, Краснодар соңғы ойында қателеспесем ХПЛ бар ғой, ХПЛмен ойнады ғой, бір израильдік командамен ойнап, или Маккабимен ба ойнап, Лига чемпионовқа шыққан команда. Соның бүткіл разделканы ішінен көрсетті ғой. Қалай болды дегенде ол шықпай қалса, истерика болды, провал. Бірақ олар шықты. Соны документалды қылып салыпты. Енді оның бір документальный фильмдері Netflix'тің шынымен де басқа деңгей. Сол бір көргендерім, әйтпесе бір қатты уақыт алып қояды сериал. Бірдеңке көресің, болды, уақытың кіріп кетесің одан кейін. Әсіресе негізі документалдық фильмнен бір көретін, бір реально бірдеңке алып отыр. Өмірде болған. Фильм көрсем де өмірде болған нәрсені көргім келеді. Мен құр былай, мен Marvel көрмеймін. Бір сериясында көрмеймін Marvel. Фантастика түсінем, мысалы Форсажда, осы Форсажда қаңтар оқиғасы кезінде. Мен досым бол, осы уақытқа дейін хартқа видео жинап келген, соның пайдасы дейді ғой. Мысалы Форсаж деген нәрседер, мысалы өмірде шын болған фильм болса, көп ондай фильмдер ұнайды көрген. Жалпы достар, біз қазір Ерғанат Бөкейдің телефонында не бар екен көрдік. Не бар екен өзі? Мысалға маған айтайын, қызық. Мына жерде не бар? Кинокезеттен нәрсе аламыз. Міне тик па? Мынау деген не бар? Күн жоспарлайтын проект. Қосымша, иә. Так, өзіңіз бір айтып кетсеңіз. Тик-тик. Мен қолданатындарымды айтайыншы. Тик-тик. TikTok. Одан кейін не қолданасың? Мынаяқтан. Крыша, колеса деген тұру керек. Қолданбайды екен. Көп қолданбаймын. Керек болып қалады деген қосымша. Иә, болашақта. Достар, біз дәл қазір Ерғанат Бөкейдің кәсіпкерінде соңғы бір жылда қанша ақша айналып болды, соны көретін боламыз. Енді неде көріп отқан шығар. Енді соңғы бір жылдағы ақша айналымы кәсіпкерде 37.244.170 теңге екен. Бір жылда ол негізі өте аз. Мысалы, бұл, мен айтайын, бұл қазір... Итол көтен зақтар ғой? Иә, мысалы, бұлай ғой, мұның көбі, мысалы, жаңа біздің, мен жарнамамен айналысатын болғандықтан, маған кірген ақша, мен біреуге шығарып жіберемін. Мен, иә, бұл жадан делдал деген секілді, ортада. Я болмаса, жаңа стройка, мен үйге, ремонт стройка кезінде, үлкен обороттағы ақша керек болды, қазір бәрі қымбат болғандықтан, содан. Мына жерде жазылып тұр ғой, міне Ерғанат, бұл Иманқұлов, Айбектен деп ше. Иә. Біз ана өзіміздің интернатта оқығанбыз ғой, сол интернатқа ай сайынғы жинайтын ақшамыз бар. Сөйтіп балалар жібереді. Сізде интернатта оқығансыз ба? Қандай интернатта? Қазақ араб интернат болған, Имеш Қазақ ауданының Есік қаласында. Сода оқығанбыз. Содан біз өзіміздің интернатқа жинайтын суммамыз бар, соны мен жинаймын. Мен жинадым, сол маған жібереді балалар. Сен жинап бер деп сөйтіп. Сондай ақшалар ғой.
көмек ретінде. Көмек ретінде біз өзіміз беруіміз керек қой, енді өзіміз түлекпіз, ай сайынғы беретін өзіміздің. Мен де оқығам интернетте 7-ші класстан бастап Қапбаров деген. Қайда ғой? Оңтүстік Шымкентте Қазығұрт тауының бойында орналасқан физмат школа бар. Сол интернат мектеп интернат. Сол жақта. Біз араб интернатында оқымыз. Бізге ай сайынғы беретін неміз ғой. Группаның өзі жиналатын мұғалімдердің бір мұғаліміміздің жалақысы біздің мойнымызда. Біздің есіктің түлектерінің. Жақсы не екен, үрдіс екен. Иә, енді біз сөйтіп бөліп алғанбыз, өйткені мемлекет тарапынан деп оны жылап отырғаннан пайда жоқ. Мүмкіндік бар ма, өзіңіз істей берген дұрыс. Қолдан келгенше. Одан кейін яқта таяпты байқап қойдым, содан кейін түсіне бердім. Таяпты қызық болса айтып берейін, таяптың ең бірінші рекламасын мен жасағам. Ең бірінші жалпы болғанда осы Қазақстанға ешкім ренжімейтін шығар. Жаққалиптің келген ортаға келген выпускың бар ғой. Жаққалип соны мен продюсер еткем. Ең бірінші сол Жаққалип. Ол кісілерге айттым. Ол кісілер кездестік, сөйлестік. Сосын орта деген бағдарлама енді шығып жатқан. Қателеспесем бірінші или екінші выпуск шыққан деді. Сол кісілермен ортада екеуін кездестіріп, ана жақ пен мына жақ таныстырып, сөйтіп ол жігіттер айтты, біз Жаққалипті алдырсақ деп сосын айттым, онда алсақ, біз таяпқа кіргендеріңіз дұрыс, сөйтіп ана жақ келісті, бірден қолдады таяп. Шын мәнінде исламдық цифрлық карта, қазір ол Түркия мемлекетінен де ашылып жатыр. Екі жақ келісті да, сөйтіп болды, мен бір соған септігім тиді. Сонымен достар, Ерғанат Бөкеймен болған әңгімеміз қазір соңына жетті. Енді бұл шығарылым алдыңғы шығарылмаған ұзақ болды, бірақ өте қызықты, өте пайдалы болды. Бағанағы ішінде керемет ойлар айтылды, керемет пайдалы ақпарат айтылды. Мен қазір әлі кезге дейін есіме тұрған, сол бағанағы Мұрат Әбділданың зары, ол қазақтың зары, ол кәдімгідей күліп тұрып, ойландырып қойған сөз болды. Енді міндетті түрде ұнады деген ойлаймын. Не істейсіздер енді? Ұнаған контентке лайк басасыздар, келесіде қонақ кім болсын, оны да комментарий жазыңыздар. Ал Ерғанат мырза, біздің оқырманда айтатын сөзіңіз болса. Біз контент жайлы бастадық қой. Қазақ тілді контент. Қазақ тілді контент дейміз. Жаңағыдай екінші сорт дейміз. Одан кейін платежеспособный аудитория дейміз. Ол бізді көретін адамдарды да оқу керек. Сіздер де білімді болсаңыздар, сіздер де ізденсеңіздер, бізге де жақсы талап қоя аласыздар. Біздің де контентіміз сол кезде өседі. Сіздер бізге әрдайым мысалы жазғанда хейт жазсаңыздар да дұрыс қатесіз жазсаңыздар сол хейтті дұрыс болады да. Сол үшін біз мысалы жарыс емес қой, бірақ біз енді жердің қожайыны ретінде, қазақтар ретінде біз өзімізді сыйлауымыз керек. Егер мысалы өзіміз іштей дамып, тұлға ретінде дамитын болсақ, оқып, спортпен шұғылданып сөйтетін болсақ, басқа нәрселерге біз ешқандай да көңіл аудармай, хейтқа да жүре береміз да. Ал сол үшін мысалға бізде айтады, орыс тілі аудиториялар мықты жасайды, орыс тілі аудитория сапалы жасайды деп. Неге сапалы жасайды? Өйткені олардың көретін аудиторияда сапа талап етеді. Біздің аудиторияға әркім өзінің деңгейіне сай ғой. Әркім өзінің деңгейіне сай. Сол үшін сіздер бізге талап қойыңыздар, біз өсуге тырысамыз. Енді қолдан келгенше жасап жатыр достар, қазақша контент сөзін әсері. Шын өте қиын. Мысалға мен жігіттерді білем. Мен бәрін қазақ тілді контент жасап жүрген YouTube-тағы барлық блогерді танимын, білем десем де болады. Барлығы жасағысы келеді. Орта жолға келгенде қаржы, соңында өз ақшасын салады. Ол өз ақшасын сала ма, әлде отбасын баға ма, әлде өзінің жеке жұмысымен айналыса ма? Сол үшін де үйді қойып кетеді. Бағдарлама жабылады, қаншама мықты проекттер бар, жабылып қалған, әншілер бар, бишілер бар, кино түсіргісі келеді, бәрі істегісі келеді. Бірінші сіздерден қолдау, ол бірінші, ол тегін. Каналға лайк басу тегін, пікір дұрыс жазу тегін, подписаться ету де тегін әзірге. Әзірге тегін ғой? Мысалы болашақта қазір уже YouTube подписка деген де бар. Тегін кезде қолданып және қолдап алсақ, өзіміз көтеріп жібереміз, өзіміз. Ал мысалы Қазақстанда жүрген орыс тілді контенттер молодец, красавчик деп бір-біріне бере береді, и ол одан ары марқайып жүреді да, мен шынымен де номер 1 екенмін деп жүреді. Біздікілер наоборот, бұлай дұрыс емес, жасамайсың, мынандай дейтін болса, сен қолың түсіп қалады, одан кейін қойшы контент жасау. Особенно жастар. Енді білемін, мысалға мен кішкене болса да біз орта буын ғой, жастардың мен білемін сынып кететіні. Хейтқа қазір көп сынып кетеді. TikTok'ты да бастап жатады. Қазір шүкір TikTok түзелді. TikTok'қа қазақша неше түрлі мемдармен қазақшаланып бара жатыр ғой. Қазақша сөйлеп бастады TikTok. Қазақша сөйлеп бастады TikTok. YouTube келе жатыр.
қазір 60-70%-ға қазақша. Жездуханның балалары бар, көп қой, жасап жүр, контент жасап жүрген болса, сериалдар түсіріп жатыр, сондай. Ал достар, сіздердің лайк, комментарийларыңыз тегін, бәрі тегін. Ол бізге мотивация. Рахмет бәліттарыңызға, рахмет